Сәлем, достар! Сізбен бірге Айдын, Камзат және де Нұрболат және де Айдын. Мүнеш. Достар, мен Достар, кім десеңіздер, бұл мен Камыш Геймермін. Достар, Қазақ ютубері Камыш Геймермін. Достар, бүгін біз су іспе челлендж түсіретін боламыз. Ал кеттік. Достар, Бірінші біз бірінші құртты ең соңына қаламыз. Чипсы лайс жейміз. Достар, так. Сосын кішкене мыналар көрінбей қалды, нетеміз. Влад көрінбей қалды, көрінбей қалды. Майнкрафт. Мен көрінбей қалдым ғой. Достар, біз осындай тарелка алдық. Иә, міне, үлкен тарелка. Өйткені бәрі істесін деп. Иә, ал Неге бір, десеңіздер, біз тамақ жейін деп жатқан жоқпыз. Ал бір, екі, үш, кеттік. Достар. Басталды. А, видео басталады. Ой, шілдеп жатыр, бля. Әкелі сумас кетті. Су, бля. Мә. Ұқтамаса, камера ғой. Дәмді тұр. Ей, сөйлеп қойсаңдаршы. Да, шөлдеп кеттім ба? Кола. Ақтан. Сөйлей бер. Мә, әлі құтты болжау бар, достар, бізге азап. Біз бұны қазақ ютуберлерінен үйрендік. Чипсы жеп болған соң, әлі су ішеміз. Кетті, су ішпей челлендж, су ішпейміз ғой. Не су ішпей челлендж. Осыдан кейін болжау, одан кейін құрт. Құрт өте ащы болатын сияқты. Не, мынаны ше, екеуің бөліп жейсіңдер, әйтпесе екі бақ. Е, мынаны аға екеуміз сосын бөліп жейік. Мынау менікі. Бәрі жейді. Мен, мынау өзім ашамын, менікі. Мынаны жеп болған соң, мынаның бәрін жейміз де, бәріміз жейміз. Бірақ Жесе, жесе, жесе. Жеп отырмын ғой. Осында екеуін бөліп жейміз. Екеуін ортасына бөлеміз да, төрт адамбыз себебі. Ана құрт жейсің ба? Жемей ақ қойшы. Мына жемей ақ қойшы. Жей берсін, жей берсін. А, мына екеуін, мынаны бөлеміз, екеуін сен жейсің де, мынаны бөліп, міне екеуміз жейміз. Білесің бе? Маған жақында отыр. Жей бер, жей бер. Су ішпей челлендж қой, ең соңынан бір-ақ ішеміз. Ұялмаңдар, жей бер. Бәрін жеп отқасын ішу керек. Жеп болғасын. Аш қарақтақ жейік та, біртіндеп жегенше. Соны айтамын. Мә, шөлдеп кеттім бар ғой. Шөлдеме, жей бер, жей бер, аш қарақтақ. Соны сен қалай тіліңді көрсетсей шамалы. Тоқтаңдар. Достар, мынау Біздің братанымыз. Айдын кезек. Бері кезек. Достар, барлығына сәлем. Басында амандасып кеттім. Міне, менің түрімді бірінші рет көрген шығар ютуберлер. Бір тиын деп қалдық. Достар, мінекей. Оны татты. Мынаны да қалды. Лайк тек. Астында подписаться деген қызыл кнопка бар, соны басып, Қасында қоңыраушаны басып қойыңыздар. Не? Колокольчик. Да. Это аяғым жебе. Вот. Айдын, сен бәрін тауысып қойған не? Енді болжау салыңдар. Сосын алып отырсың, жемей қойдың ғой. Мә, су, бля. Не кетсең? Боқтамасың. Боқтамасың. А, ішін қараңдар. Oh my God! Стоп! Бәрін таласпаңдаршы, давай, жеңдер. Давай. Кішкентай болжаудың ішінде бұндай емес, иә? Мынау ауқым тәтті, иә? Мынау не ғой? Шаян ғой? Иә, міне. Андай шаян сияқты. Мә, шаян. Достар, мен мынандай. Мына қалай пісіреді екен, а? Ай, ешкім жемей жеп қойыңдар. Болжау жеу оңай екен, иә? Уже кішкентай қыз. Достар, қарап жіберіңіздер. Уже мынадай ақ қалды. Ал біз жалғастырамыз. Мә, үш адам алып кетті, мынандай ақ қалды. What the fuck? Жоқ. Вышел, вышел. Не, қош қойған. Какой? Осыдан кейін бар, су ішейік. Не су ішпейміз. Енді ішеміз. Oğlum, ben bana 13'ten yesin. Су ішпей челлендж ішіп жатырық. Мә, аузымыз ашып кетті, су ішпей челлендж етемін. Соны айтамын. Су бермей енді кешке дейін. Менімен бірге су ішесіңдер. Ауыз ашқанда. 8:30-ға дейін шыдаңдар. Мә. Жеп қойдың ба? Ащы су ішкім келіп жатыр ше. Ащы су ішкім келіп жатыр. Ішіп кетейін бе? Жоқ. Ішпе. Су ішпей челлендж ғой. Жегім келмей. Ашып кетті ғой. Тілім, мә. Өртенейін деп отырмын. Мына уже құтты жегеннен кейін, иә. Мынау жеп қойды уже. Достар, вот. Серьезно? Мен жеп қойдым. Достар, аузым ашып жатыр жаман. Натуре. Натуре ішіп жатыр. Я, менде де ана. Достар, мен осы мынандайға осыны тауысып тастауым керек, содан барып су ішеміз. Достар, мен мынандайға Давай, тауысып қой. Ашып жатыр, неужели? Да. Су ішпейше, челлендж. Айда, су ішпей, челлендж. Папамен бірге су ішеміз ғой. Су ішпей челлендж, енді түсірмеймін. Давай, аузыңа салып жібер, кішкентай қалды. Әлі ішпейміз, кішкентай қалды. Ашпейміз. Ай, не шығады? Давай, Миш, аузыңа салып жіберсей. Аузын жауып қой, мен әлде жоқ қой, жоқ қой. Нағыз ал. Аузым күйіп жатыр, міне бош. Аузын жауып. Аузыңа салып жіберсей. Мынандай қалды, тастап тастады. Обал ғой. Енді су ішейік.